жұмысшы кадрларға жол ашық. Қостанай автомобиль көлігі колледжімен Kia зауыты өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Енді оқу орны болашақ кәсіпорын үшін білікті мамандарды даярлайтын болады. Айта кетейік, қазір өңірде Kia автомобильдері өндірісінің толық циклын қамтитын жаңа зауыттың құрылысы жүріп жатыр. Қостанай облысы отандық машина жасау саласында көшбасшы аймақтардың бірі. Жыл сайын мұнда жергілікті кәсіпорындардан мыңдаған автокөлік шығарылады. Ал былтыр өңірде Kia автомобильдері өндірісінің толық циклын қамтитын жаңа зауыттың құрылысы басталған еді. Кәсіпорында 1500 жаңа жұмыс орны құрылады деп жоспарланған. Демек, қазіргі міндет білікті кадр даярлау. Kia Қазақстан компаниясының бас директоры өзара ынтымақтастық жайлы меморандумға қол қою үшін арнайы Қостанайға келді. Өзара ынтымақтастық біз үшін өте маңызды. Кәсіпорын келесі жылы іске қосылады. Мамандар керек. Сол себепті де біз қазір колледж университеттермен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Өнімнің сапасының жоғары болуы кәсіби кадрға байланысты ғой. Ірі өндіріс ошағында болашақта жылына 70 мың автокөлік шығарылады. Жоба құны 250 ақш ақшасы. Ал колледжде болашақ мамандарды даярлау үшін бар мүмкіндік бар. Қазір мұнда құзырет орталығы да жұмыс істейді. Студенттер шағын торап әдісімен автомобиль өндіру бойынша білім алады. 2023 жылы жаңа мамандық ашылды. Автомобиль жасау біліктілік техник технолог. Бұл мамандық өте сұранысқа ие. Былтыр бір топ алында 25 бала оқиды бізде. Біздің колледжбен завод Kia меморандум қол қойылды. Біздің болашақта студенттер сонда практика өтеді және сонда жұмысқа орналасады. Биыл енді оқу жылында екі топ ашылады. Автомобиль жасау мамандығымен әдей сұраныспен целевой заказ деп айтылады. Роман Маслов инженерлік техникалық салаға бала кезінен қызығады. Бүгінде колледждің үшінші курс студенті. Болашақта жұмыссыз қалмайтынына сенімдім. Себебі оның мамандығы еңбек нарығында қашанда сұранысқа ие. Увидел на улице, пришел зайти. Бірде техникалық тексеріс станциясының жанынан өтіп бара жатып, неге кіріп осында үйренбеске деген ой келді. Ондағы қызметкерлер қарсы болған жоқ. Станцияда істейтін бір маман дәл осы колледждің студенті екен. Біраз тәжірибесімен бөлісті. Сол күннен бастап қызығушылығым арта бастады. Мен онымен тоқтап қалмаймын. Болашақта машина жасаумен де айналысқым келеді. Мамандығым өзіме қызық, болашақта жұмыс іздеп те әуре болмаймыз. Білім басқармасының басшысы атап өткендей, ынтымақтастық туралы меморандумға қол қою облысы машина жасау саласын дамытып, Қостанайды автомобиль өндірісі мен экспортының орталығына айналдыруға септігін тигізеді. Бұл меморандум ел үшін маңызды қадамдардың бірі. Бастысы біздің студенттер тәжірибе алмасу арқылы біліктіліктерін шыңдайды. Облыста Kia зауытынан бөлек тағы бірнеше ірі инвестициялық жобалар іске асырылып жатыр. Мұның барлығы облыс әлеуетін арттырып қана қоймай, тұрақты болашақ құруға да септігін тигізеді. Шара соңында екі жақты тарап алдағы жоспарды пысықтап, өңірдің инновациялық әлеуетін дамытуға бағытталған мүмкіндіктерді талқылады. Жанна Дежанова, Алексей Ситник, Қостанай телеарнасы.